Hi Dayam, welcome to the podcast Oyla. Hello everyone, I'm glad to see you. Me too. And our speakers is Rabia And Pretty Gauhar. And we are students of Astana International University. and also we invited pedagogue psychologist from Nazarbayev University, Aynur Bayzakovna. Yeah, Gauhar, today our topic is a difference in the education system between rural and urban schools in Kazakhstan, yeah? Yes, really important topic, Rabia. And we will have a great conversation about educational system in different areas of Kazakhstan. And our discuss consists these topics, for example, problems, the first thing, and the second, our experience in school when we study and when we practice. Yes, and the lack of teachers and pedagogue psychologists, and we will give to these problems our solutions. Yeah. Біздің тақырып өте ауқымды. Қазақстандағы ауыл және қала мектептерінің арасындағы білім беру жүйесіндегі айырмашылықтарын атап өтеміз және де талқылайтын боламыз. Дұрыс айтасың, Гаухар. Біздің тақырып ауқымды, және де біз неге қазақ тілінде таңдап отырмыз бұл подкастты? Себебі қазақ тілінде бұндай тың ақпараттар өте аз, қазақ тілді мұғалімдерге, ал қазірдің өзінде ақпарат іздегенде ғаламтордан біз қараймыз, ағылшын және орыс тілдерінде көп шығып жатады. Бұлай қазақ тілінде ақпарат аз. Сондықтан біз өзіміздің үлесімізді қосып қазақ тілінде ақпарат беруге тырысамыз. Енді мұндағы мәселе, жаңа айтып кеттік қой, біз бірнеше біздің проблемалар, соның бірінші бөлімі, яғни осы тақырыпқа байланысты, мұнда Қазақстандағы ауыл мен қала мектептерінің арасындағы білім беру жүйесіндегі бір мәселелер бар, ол оқу жүйесі болғандықтан ол міндетті түрде болады. Және де осыған байланысты, Гаухар, сен не айта аласың? Біздің осы... Және де біз мемлекет тарапынан жасалған кейбір қателіктерді айтатын боламыз. Және де өзіміздің қала мектептері және ауыл мектептерін оқудағы тәжірибелік үлесіміз көп болғандықтан осы туралы тақырыптарды қозғайтын боламыз. Енді мендегі сұрақ саған, Гаухар, осы Қазақстандағы ауыл мен мектеп арасындағы айырмашылыққа байланысты. Осында қандай проблемалар бар? Білім беру жүйеде қандай проблемалар бар деп ойлайсың? Мен көп проблемаларды білем, соның бірнешеуін атап өтейін. Бірінші, ол бір пәнді бірнеше мұғалім өтеді. Және де бұл мұғалімге өте үлкен қысым көрсетіледі. Және де мысалы ауылдық мектептерде мысалы математика мұғалімі физика, химия және де тағы басқа сабақтардан беру мүмкін. Ол балалардың да қызығушылығын төмендетеді, мұғалімдердің де құрметтілігін азайтады. Жұмыс несін сағаты көп, мұғалімдер шаршайды, оның сабақ беру эффективности дейді ғой, сабақ беру несі төмендей бастайды. Балаларды ынталандыра алмайды. Келесі ол бір сыныпта әртүрлі жастағы оқушылардың білім алуы. Мысалы, көптеген таныстарынан, ауылдық жерлерде оқитын көптеген таныстарынан еститінім, ол 3-ші және 5-ші сынып оқушылары бірге оқуы мүмкін. Яғни 40 минуттың өзі бір оқушыға жетпейді, индивидуалды сабақ берілмейді, және де сондықтан кейбір оқушылар өздерінің потенциалын көрсете алмайды. Мұндағы біздің басты мәселе осы балалардың жағдайы болып тұр ғой, балалардың сабақ алудағы жағдайы. Естіген менде, дұрыс, ол мәселе бізде бар, өзекті. Жаңа Гаухар айтып отқандай, сол бір сыныпта бірнеше жастағы, мысалы, үлкен бе, ересек бе. Енді қатты алыс емес, мысалы, бірақ 3-ші, 4-ші сыныптың балалары бір сыныпта оқыды деген, ол үлкен бір резонанс та, резонанс тудырады. Себебі
үшінші сыныптың баласы 4-ші сыныптың баласының программасын қатты біледі деп айта алмаймын. Бәрі өз жүйесімен, орнымен жоспар бойынша кету керек деп ойлаймын сабақтың барысы. Әрине мен де солай ойлаймын, және де осының себептерден тағы бір проблемалар туылады. Мысалы, ауыл мұғалімдерінің методологиясы өте аз және шектеулі. Ол тағы да бір проблеманы туындатады, және де мүмкіндіктер шектелгендіктен біз көп байқайтынымыз ауыл және қала мектептерінің техникамен қамтамасыз етілуі өте қатты айырмашылығы бар. Ескерілмеген жағдай деп айтайықшы. Ол тек қана техника емес, мысалы бізде айтамыз ғой, тіпті ғаламтордың өзі жоқтың қасы да ауылдарда. Мысалы біз мейлі техника апарып қояйық, бір интерактивті тақта дейік, ақылды тақта деген сияқты қояйық барып, бірақ ол жерде интернет болмаса оның пайдасы бір шамалы деп ойлаймын. Сондықтан осы ауыл мектептерінде білім беру жүйесінде балаларды осы яғни техникамен мектептерді қамту керек. Бұл деген негізі мұғалімдердің де өзінің жұмысының шарықтау шегіне шыға алмауын көрсетеді. Себебі мысалы егер өзі бір қатып қалған бір жүйемен дәптер, қағаз, тақта сумен өте берсе қызықсыз ғой. Мысалы өзіңде қарашы, тек қана бір тақтамен апай түсіндіріп жатыр, болды. Түсініксіз. Саған қызық емес сабақ. Қызық емес. Әрине бұндай сабақ қызықсыз өтеді, және де балалардың мотивациясын одан сайын төмендетеді. Балалар бір орында қалып басқа қалаға, басқа елге, үлкен қалаларға ұмтылатын болады. Яғни біздің ауылдағы халық азайып, бүкіл қалаға кетіп, ешқандай даму болмайды. Ол деген бір проблема, оны шешімі болмаса, ол проблема екінші проблеманы алып бірнеше проблеманы. Сондықтан осы проблеманы негізі шешуге тырысу керек. Мысалға ауыл баласы мен қала баласының білімдік деңгейінде тексергеннің өзінде, мысалы, ауыл баласы мен қала баласының білімдік деңгейі, баласы демей қояйық, оқушысы, білім алушысының деңгейі екі түрлі. Мысалы, сондықтан ауылдық квоталар беріп жатады, қолдау ретінде, яғни қала баласына қарағанда ауыл балаларында квота бар деген сөз. Әрине, біз оқушы ретінде бұл тәжірибені, бұндай проблемаларды, мәселелерді көп көрдік. Және де Рабия, саған айтар сұрағым, сен осы мектепте тәжірибе істедің деп айттың, сол кезде сенде қандай қиындықтар болды? Және де әрине біз Астананың қалалық мектептеріне бардық, онда интерактивті тақта бүкіл болады, балалар тіпті деңгейлері жоғары болуы мүмкін. Деңгейі де жоғары болады, өздерінің ұстауында басқаша болады. Сонда сен қандай айырмашылығын көрдің деген сұрақ қойғың келіп тұр ғой, Гаухар, сен түсіндім. Бұл жағдайда не айтамын мен негізі бірнеше оқу кезінде, мысалы бала кезімде мектепте оқыдым ғой енді. Сол кезде мен өз басым бірнеше мектепті ауыстырған. Мысалға айта кетейін, бірінші сыныпты әрине мен шетелде оқыдым. Ол жақты қозғамай қояйық, енді шетелдің несі, білім жүйесі басқа деген сияқты. Бірінші, екінші сынып шетелде оқығам, бірақ та содан кейін үшінші, төртінші сыныптарда осы Қазақстанда, Таразда оқыдым. Бірақ Тараздың қаласында емес, ауылында оқыдым. Менде бұндағы проблема, шын айтам, бұндағы, сосын Астанаға келгенде көзім бірден пұқ етіп ашылды ғой деген сияқты ғой. Шын айтам, андайда қаладан, ауылдан қалаға келсең, кәдімгі көзін ашылады, сен бір көзіндегі топырақты біреу жұлып алғандай болды да меніңше. Мысалы, ауылда менде қиындықтар болды, болмады емес. Мысалы, бірінші қиындық ол бізде біздің апайлар үлкен болды да, бізде жас мұғалімдер болған жоқ, шын айтам. Бізде апайлардың бүкіл үлкен болды, мысалы 40-тың шамасы деген сияқты. Олар білесіздер ғой енді, ол кездің өзінде 40-тың шамасы болса, 2012 жылдар, олар уже КСРОның кезінде білім алды деген кісілер ғой, или 90-шы жылдары деген сияқты, немесе 90-шы жылдары деген сияқты. Олардың сабақ беру методикасы баярғы, ескі, түсінсіздер, ескі методика. Сосын бізде андай болған жоқ. Бізде
бізде теледидардың өзі болған жоқ мектепте ше, мына бір көрсететін мысалы қызықтырып, бізде қазір brainstorm деп біз өзіміз қолданамыз ғой ағылшын тілінде, иә. Қазір де кейбір мектептерде бұл жоқ. Иә, жоқ. Қазір ауыл мектептерінде ол да жоқ деп ойлаймын. Ал мен осы 2 жыл оқып Таразда, Қазақстан, осы Астана қаласына келгенде, енді елорда көп мүмкіндік, көп ақпарат деген сияқты. Көп көңіл бөлінеді үкімет тарапынан. Келгенде мені бірінші рет таңғалдырған жағдай, мен өзім оған қоса енді ашылған мектепке келдім да, қыркүйектің 1-інде ашылған мектепке келдім да. Ол деген жап-жаңа, техникасы жап-жаңа, ішінде жедел жәрдем, жедел саты лифт дейді ғой, сол да бар да. Мәдениетті шок. Иә, мәдениетті шок, культурный шок, culture шок, иә. Содан кейін бардым. Бізде анда интерактивті тақта бар, компьютер бар. Бізде ағылшын тілі ескі кітаппен өтетін біз ауылда. Бұл жақта 2 кітап, біреуі workbook, біреуі students book деген сияқты. Ішінде дискісі бар. Дискімен аудио тыңдайсың. Мен айтайын ба, сол кезде бірінші рет шетелдің, яғни native speaker дейді ғой. Соның дауысын естідім мен. Менде апайлардың айтқандары, ауылдағы апайлардың түсіндіргені мүлде басқа да, мында native speaker ағылшынша сөйлеп жатыр, ана сөздерді түсінбей қалдым деген сияқты ғой. Сондай шок болдым да. Бізде мен бізде практика болды ғой, яғни тәжірибе кезі ше, 3-ші курста. Сол кезде мектепте мен 54-ші мектепте бердік қой. Ол жақта да мен айтам, жағдай жақсы. Енді қала мектебі, елорда мектебі болғандықтан ол жерде бүкілі бар. Саған керекті. Енді бір жағдай, кейбір нелерде, кабинеттерде дейді ғой. Кейбір кабинеттерде жоқ, немесе істемейді деген сияқты. Бұны негіз әкімшілік тарабы қарастыру керек енді. Және де мен де өзімнің тәжірибем, сен де айтып кетсең болады, қызық қой. Тәжірибемді айтып кетейін, себебі мен де 2-3 мектеп ауыстырдым. Және де ол оқушы үшін, бала үшін өте қызық тәжірибе болды. Және де ауылдық мектепте оқыған кезде онда мемлекет тарапынан көмек жоқ емес, бар, бірақ мен ойымша ол соңына дейін іске аспайды. Мысалы бізге жас мұғалімдер келсе де, мысалы біз қазір мүмкін ауылдық мектептерге барып қалсақ та, мен ойымша дұрыс ынталандыру, мұғалімдерге, өздеріне, жас мамандарға дұрыс ынталандыру жүрмегендіктен олар қалмайды, және де қоғам ерекшелегендіктен оларға мотивация жоқ. Мынандай ғой, қалада оқыған, енді университет тек қалада ғана бар ғой, мысалы, оны мойындау керек қой. Мойындаған деді, енді ол шын нәрсе. Ал ауылдарда университет жоқ деген сияқты, ол болмайды. Мысалы, қараңыз, былай айтуға болады. Қалада оқып, қаланың техникасын, қаланың білімін көрген адам, сосын ауылға барғанда тоже шок та, ол да шок. Содан кейін мұғалімдерге бір, мысалы, құрал жабдық дұрыс болмағандықтан мұғалімдердің де бір методы ескіріп, өзін бір ескі адамша ұстайды да. Жаңа сен жас мұғалімді айтыпсың ғой, жаңа ұмытып кеттім айтып, айтпашы, мен Астанадағы мұғалімдер бәрі жап-жас болған. Ағылшын пәні мұғалімі, математика, күшті сол жағынан. Содан кейін ауылдық мектептен қалалық мектепке көшкен кезде онда дисциплина және де қаталдық байқалады. Таныс тамыр жоқ. Мысалы, мына мұғалім мен мамамның құрбысы еді деген сияқты жоқ дейсің ғой. Ондай жоқ. Және де бала өзін оқитын ортада сезінеді, және де жарысатын сондай қоғам пайда болады. Дұрыс айтасың. Мысалы, ауылдық мектептерде онда 10 ғана, 5-6 ғана бала болады да. Және де сен оны, немесе онда тек бір ғана оқушы болады, үздік оқитын. Және де сен... Немесе бәрі үздік оқитын. Немесе, сол, мысалы, менде мынандай тәжірибе болды да, бір ғана бала үздік оқиды, қалғандар онша оқымайды. Және де мұғалімдер оны көтермелей береді. Одан сабақта сұрамай қосылады. Сабақта сұрамайды. Содан кейін ол өзін мықты сезініп кетеді, менменсініп кетеді да, бірақ оны енді ол әрқашан олай болмайды, себебі қалалық мектептерде оқушылардың статус деңгейі бір болса да, олар айырмашылық бар болса да, қатты емес. Қатты емес, және де ол басқа ортаға пайда болғанда, оның қоғамда қоғамда оқуы
қоғамда өмір оқу сүру талпынысы оқу талпынысы өте аз болады, және де ол өзін фрустрацияда сезінетін болады, себебі бүкіл одан жоғары, ал ол бір уровеньде қалаға келген кезде. Мен де сондай жағдай болды. Айтайыншы, өзім жеке менің тәжірибем осы. Менде сен айтып жатқан ситуация болды менде. Неге дейсің ба? Мен жаңа айттым ғой, шетелде бірінші екінші класста сыныпта оқыдым деп ше. Шетелде оқыған кезімде мен қазір бізде айтады ғой, староста деп ше. Мен сондай болдым. Енді ол староста жақсы оқитын адам дейді ғой, ал Қазақстанға келгенде тоже жақсы да, жақсы оқитындардың қатарында болып келдім да. Кілең 5 грамота деген мадақтаулар алып жүрдім да. Сосын астына келгенде мен айтайын ба, менде бірінші тоқсанда бірден 6-3 кетті ғой. Менде 6-3 бірінші тоқсанда. Менде де сондай болды. Сондағы проблема шешілмеді, мендегі проблема шешілмей қалды. Мысалы мен 9-шы сыныпқа дейін алгебра мен геометриядан 3-пен келдім. Өйткені ол проблема кезінде шешілмей қалды да. Мен бірінші, екінші сыныпқа барғаннан Қазақстанға келгеннен бастап шешілмей қалған проблема ары қарай шешілмей кетті. Мен 11-де әрең 3 пен 4-ке бітірген адам. Мысалы алгебра мен геометрия қалған бәрі сабағым күшті болды. Соны айтады ғой. Ауыл мен қала мектебінің деңгейі бөлек. Сосын ауылдан бір-бірімізге ұқсас, және де коннект болып тұр. Не, анау ғой мынандай. Сосын байқайсың ба, ауылдан келген балаларды апайлары кішкене былай қарайды да. Менде де осындай. Сенде біліміне күмән келтіреді. Мен де өзімдікін айтып кетейін. Мен қалалық мектепке көшкенде мен үздік болып көштім, және де менде қаладағы мектептер менен үлкен бір үміт күтті ма? Үміт күтті. Сондай. Мені білетін сондай. Бірақ мен білдім, бірақ басқа уже қаланың мектебінің үздігінен кішкене деңгейім уже төмендеу болды. Левел уровень, төмендеу болды да. Және де апайлар менен сұраған кезде, яғни бұнда тек мен ойымша, яғни тек ауылда ғана жаман емес, бірақ қалалық мектептердің мұғалімдерін де өздерінің психологиялық балаларды ойламайды. Енді мүмкін қазір өзгерген шығар, уже 6-7 жыл өтіп кеткен. Мүмкін қазір басқаша шығар, бірақ яғни олар мысалы бір пәннен жаман баға алса, онда соған қарайды да, оған басқасына тағы қояды. Және де ол баланың потенциалын өте қатты ашпайды, және де оқушылардың алдында баланың потенциалын түсіреді, және де андай мұғалімдердің өздері бір жақсы жаңа келген балаға орта қалыптастырмайды. Бұнда тек педагогикалық емес, психологиялық мәселелер де қосылып кетеді. Жаңа айтып жатсың ғой сен, не деп айттың? Ұмытып қалдым ғой, сен айтқан сөзіңе қызығып кеттім да ше. Бұл не деп айтуға болады, айтайын ба? Бір сөзбен айтқанда. Ауыл мектептерінде бір үздік оқушы мен деңгейі төмен оқушының арасындағы арақашықтық үлкен, ол кәдімгідей сезіледі. Ал қала мектебінде ондай емес. Мысалы, қала мектебінде бір баланың деңгейі екінші баладан қарағанда қатты төмен емес. Ол жақын бір-біріне. Мысалы, мына бала 50%-ға біледі десең, мына бала 40%-ға біледі деген сияқты ше. Сондай да, ауыл мектептерінде бір бала 50%-ға, біреуі тіпті 10%-ға білуі мүмкін да. Олардың арасындағы арақашықтығы өте үлкен интервал. Және де мен айта кетерім, мысалы, ауылдық мектептерде 9 жылдық бар, 11 жылдық бар, және де қалада да бар ғой. Енді қалада да бар, бірақ кейбір мектептерде енді болмайды 11 жылдық. Сондықтан олар басқа мектептерге көшуге мәжбүр болады. Бірақ мен мында айта кетерім, мысалы, қалалық мектептерде 9 сыныптан кейін 2 бағытқа бөледі: гуманитарлық және физикалық, математикалық. Ал мысалы, қалалық мектептерде ондай болмайды. Жоқ, ауыл мектептерде болмайды. Ауылдық мектептерде болмайды да. Балаға одан сайын көп қысым түседі, және де алтын белгі және тағы басқа көбейеді да. Баланың жақсы оқу университетіне түсу мүмкіндігі одан сайын төмендейді. Бізден андай ғой, жасың жетпей жатып мәселелерін туындай береді деген әңгіме ғой енді бұнда ше. Мен өзім ойлап қоямын кейде, біздегі осы мәселелер, осылай проблемалар көбейіп келіп келесі мәселелер туындатып отыр да, проблемаларды. Енді
осы қала мектептері мен ауыл мектептерінің арасындағы бұл айырмашылық негізі ара қашықтық иә, өте ара үлкен. қашықтық үлкен, шын айтамын үлкен. Бала ауылдан тіпті қала мен қала арасындағы андай оқулар ше, мысалы методтар дейді ғой, оқу жүйесі тіпті бөлек. Мысалы және де егер бұл ара қашықтықты азайтпаса, онда біздің қоғам екіге бөлінеді. екіге бөлінеді. Онда ешқандай тұтас, ешқандай демократияда балалар, ауылдың балалары деп ондай бөліну жабайылық, және де дамушы елдерде бұндай мәселелерді қарастыру өте маңызды. өте Мысалы дамыған елдерде бұндай мәселелер жоқ. Себебі мысалы ауыл болсын, қала болсын, бәрі бір деңгейде оқиды, бәрінің деңгейі қатталыс емес деген сияқты ғой. Ал біздегі жағдай енді көңіл көншітерлік дейді ғой, ондай жағдайда емес та. Тіпті бір қалаларда мысалы бір пәнді мысалы орыс тілін алайықшы мысалы. Мысалы Шымкент, оңтүстік Қазақстандарда дұрыс дамымағанда, вот бізде елордада, біздің солтүстігімізде жақсы дамыған, оңтүстіктен бала келсе уже білінеді да, орысша сөйлей алмайды деген сияқты андай күлкілі жағдай болып қалады. Енді ол біздің былай оқыту жүйесінің шатасып кеткендігі ғой. Мысалы мен өзім Тараз енді оңтүстік өңірге жатады ғой, орыс тілінде тек қана жаттатқысы ғой. Білесің деген сондай. Мына қалаға келгенде мен грамматиканың, орыс тілінде грамматикасын көрдім ғой, мен грамматикасын түсінесің бе, грамматиканың не екенін. Мысалы қазақ тілінде өтеміз ғой, фонетика, лексика деген, бірақ орыс тіліндегі бұл грамматика өте. Сосын мен мындай случай болған, ситуация дейікші, мен келем орыс тілінде, бізде сосын орыс тілінде бөлінбейтінбіз. Орыс тілінде бір апай ғана береді бізге. Бір сынып отырасың, ішінде 15 қала мектебінде оқыған, астанада оқығанда ма? Жоқ, ауылда. Бір сыныпта отырасың. Сосын жаттатқызып қойды. Басқа грамматика, сөйлеу. Меня зовут Рабия дегеннен басқа дым емес ғой үшін. Сосын қалаға келгенде менде мынандай дискриминация болды. Менде проблема сол андай не болып қалды да. Мида қалып қалады. Иә, мида ана бір үлкейген сайын ол комплекске айналады. Комплекс болды менде. Дұрыс айттың, комплекс деген сөз осы жерде тіпті қатып кетті да, менде комплекс пайда болды. Орысша сөйлей алмайсың деген сондай. Бірақ негізі Қазақстанда бұл туралы айту бір андай жабайылық. Андай ғой, сонда айтамын да, бізге сол кезде бастауыш сыныптан бізге грамматиканы үйретіп, сондай үйреткенде мүмкін жоқ, бұндағы мен орыс тілінің несін статусын айтып жатқан жоқпын. Мен мұнда орыс тілі емес, мүмкін ол математикада болушы еді. Мысалы математиканы болушы еді. Маған дұрыс үйретілген жоқ сол пән дегім келіп тұр да. Сол пәнді маған дұрыс үйреткенде мен оны жетіп меңгеріп кететін едім. Ағылшын тілінде де сондай болды. Мен native speaker дейді ғой, жаңағы дискті айтып тұрмын ғой. Мен соны тыңдалмаған, мен оны көргенде жоқ, тыңдаған жоқпын да. Мысалы аудио listening, ал қалаға келгенде тыңдадым да, тағы да шок болдым. Анау не деп жатыр деген сияқты ше. Біздегі анау не дейді ғой, сөйлеудегі жаңа айтып едік қой, не ұмытып қалдым. Pronunciation, pronunciation, дыбысталу дұрыс нете алмайтын, айта алмайтын. Мысалы з деген сияқты ше, з деп ше, мысалы дабл болса дабл деп ше. Сондай қазақ тіліне ана нетіп кетеді да. Акцент пайда болады. Акцент, қатты үлкен акцент та. Мысалы маған сол кезде pronunciation қойып бергенде, listening, мен жас бала тез үйреніп алады ғой, соны қағып алшы мен деген сияқты. Бірақ әлі де кеш емес сияқты ауыстыруға. Және де Рабия өзінің қаласындағы проблеманы айтып кетті. Мысалы екеуміздің қаламыздағы арақатынас тоже үлкен, мысалы сен Таразда, мен Көкшетауда, солтүстік және оңтүстік Қазақстан. Мысалы мен ойымша, мысалы солтүстік Қазақстанда, Көкшетауда ауылдық балаларда тіл жағынан потенциал үлкенірек сияқты. Өйткені олар мысалы екі тілді де жақсы меңгереді. Мысалы орыс тілді, мысалы Көкшетау қаласында, қалада қазақ тілді мектепте оқитындарды олардың ата-аналары береді оларда қазақ тілді мектепке. Бірақ олар тек сабақта айтқанда ғана қазақ тілін қолданады, ал сөйлеске шыққан кезде орыс тілін қолданады. Ал ауылдық мектептерде екеуіне де қатты көңіл бөледі, бірақ өте қатты көңіл бөледі деп айта алмаймын, бірақ олардың потенциалы жоғарырақ болады. Мысалы қазақ тілінде де орыс тілінде де өздерінің ойын айта алады және түсіне алады.
енді осы мәселелерді айтып келе жатырмық енді мұнда айтайын ба, мәселе деген көп айта берсем енді ауыз толтырып айта берсең деген жетеді ғой. Мысалы ше, не деп айтасың оның бәрін? Біз айттық, сен естідің, сен айттың, мен тыңдадым деген сияқты ғой. Енді осыған қалай ойлайсың? Бізде шешімдер қарастырылып жатыр ма, қарастырылған ба? Мысалы ауылды техникамен жабдықтау, ауылға ғаламторды енгізу, бұның бәрі осыдан келіп шығып жатыр. Ауылдағы мүмкіндікті қалаға да беру. Ол әйтпесе дискриминация ғой. Сен ауылға бермейсің, қалаға бере бересің. Сонда ауылдағы балалар оқуға құқы жоқ па, сондай неде возможностьта деген сияқты ғой. Ыңғайлылықта, комфортта. Андай жабайы бір орта ғасырдағы адамдар ұқсап. Орта ғасыр деп ақ қой. 20-шы ғасырдың совет үкіметінің кезіндегі бір не да, методпен қалып қойды да. Өз халқына деген жиіркеніш па сондай. Не ғой? Бір мүмкіндікті, бір қоғамға берген мүмкіндікті екінші қоғамға да беру ғой, мәселе. Беру керек. Мысалы, мұғалім жағынан болсын, бір қоғам. Мұғалім жағынан болсын, жабдық жағынан болсын, бұның бәрі мемлекеттің білім несіндегі жүйесі ғой деген сияқты. Әрине мен өзімнің әріптесім Рабиямен толықтай келісемін, және біздің ойымыз бір жерден шығып жатыр. Мен ойымша бұл тәжірибелік алмасу қазіргі проблемаларды шешуге өте үлкен жол жасалып жатыр, және де біз жас мамандар ретінде біз соны соңына дейін жеткіземіз деген үміттемін. Біздің де үлесіміз тиіп қалар осы проблема аясында дейміз ғой, мәселелер арасында. Біздің сөзіміз мүмкін жоғарыдағыларға жетіп қалар деген мақсат ғой. Жалпы енді не дейміз? Біз екеуміз әңгімені айтып жатқанда 10 сағат өтуі мүмкін, 11 сағат өтуі. Сөз таусылмайды ғой, жалпы адамның сөздік қоры сөзі таусылмайды. Сондықтан былай істейік, бізде қонақ бар екенін ұмытпайық. Жаңа айтып кеттің ғой, Гауһар, қай жердің мұғалімі, тағы да таныстырып өтсең. Және де біздің қонағымыз тәжірибесі өте мол маманның бірі. Және де ол қазір Назарбаев университетінің маманы болып келеді. Психолог-педагог, педагог-психолог, және де ол сондағы студенттердің медициналық центрінде жұмыс істейді, және де сондағы студенттердің экспириенсін, тәжірибесін тыңдайды, оларға көмек береді, оларға менталды көмек береді. Осы жерде кішкене сөзін бөліп жіберейін, кешірім сұраймын, Гауһар. Енді қызып кеттім ғой деймін тақырыпта. Мынандай ғой, бізде Айнұр ханым тек қана осы Назарбаев университетінде тәжірибе ретінде жұмыс жасап жатқан жоқ. Ол тек қана Назарбаев университетінде жұмыс жаса деген сөз емес, яғни жоғарғы деңгейде, тіпті ауыл мектептерін біле білсем, ауыл мектептерінде де, қала мектептерінде де енді ең жоғарғы деңгей Назарбаев университетінде жұмыс істеп жатыр. Сондықтан біздің тақырыпқа керекті адамдардың бірден бірі десек болады. Ендігі біздің сұраққа біздің қонағымыз жауап беретін болады. Ауыл және қала оқушыларының психологиялық портреті және айырмашылықтарын атап өтсеңіз, және де сіздің тәжірибеңізді естігіміз келіп отыр. Сөзді сізге берейік. Олардың проблемасы деген сияқты мәселе ғой. Тыңдап тұрмыз. Я Алматова Айнур Байзаковна, педагог-психолог, педагог-эксперт. Занимаюсь исследованиями в области педагогики, психологии, социологии и клинической психологии. И если рассматривать личность учеников, обучающихся в городских и сельских образовательных учреждениях, то мы можем заметить существенные отличия. Отличия выражаются в темпераменте, характере, в личных потребностях, стремлениях, также в интересах, способностях и в степени самосознания. Учеными выявлены различия в особенностях проявления агрессивности и враждебности, тревожности, чувстве вины, экстраинтровертированности, активности и инициативности. И изучение данной темы очень актуально на данный момент. И также хочу отметить, что обучение в разных социальных условиях по-разному влияет на показатели интеллектуального развития детей. И ряд исследователей пришли к такому выводу,
что сельские учащиеся характеризуются наиболее гармоничным развитием вербальных и невербальных подструктур интеллекта, но при этом они показывают низкий уровень интеллектуального развития. Городские учащиеся характеризуются наиболее высокими интегральными показателями вербального и общего интеллекта, но при этом они возбудимы, импульсивны, более тревожны, высокая тревожность и эмоциональная неустойчивость. Есть особенности, психологические особенности, различия учащихся городских и сельских школ, которые на данный момент изучаются, исследуются и очень актуальны. Я Гаухар, енді біздің өзіміздің подкастымыздың бір қорытындысы ретінде аяқтауға шақ қалдық қой. Осы қорытындысын айтып кетсек қалай қарайсың? Жақсы нотада бітірейік. Шешімдерімізді айтып. Мысалы, осы проблемалар Қазақстанда осы мәселелерді шешу үшін қандай шаралар қолданып жатыр? Яғни, мысалы, Қазақстанда ауыл мен қала мектептердің арасындағы білім беру жүйесіндегі мәселелер, сол қалай шешіліп жатыр бізде Қазақстанда? Менің білуімше біз бұл жағдайда тоқтап қалған емеспіз, және де білім министрі Аймағамбетов өте көп шешімдер қолдануда, бірақ соның біреуіне ғана хабардармын. Мысалы, бір мысал ретінде айтып кетсең. Бір мысал ретінде айтып кетейін. Мысалы, бізде біркелкі ауыл және қала мектептерін біркелкі педагогтармен қамтамасыз етіп жатыр деп айта аламын. Мысалы, өйткені көп адамдар ауылдық мектептерге барып өздерінің оқушылармен, ауылдық оқушылармен потенциалын ашуда. Бізде мынандай бағдарлама бар ғой. Қалай аты? Дипломмен ауылға деген ше, сол ғой. Ол да бір негізі жақсы бағдарлама, иә? Өте жақсы бағдарлама. Және де Раби айтып кеткендей, осындай бағдарламалардың өзі де қоғамға өте көп әсер етеді. Және де мұғалімдердің потенциалын әрине өте ашады, және білім жүйесінде кішкене болсын тәртіп пайда болады. Сонан кейін мен осы жақында ести бастадым. Сосын айттым ғой 2 жыл бұрын Таразға барғанда деп. Осы ауылдағы мектептерге айтпақшы ғаламтор орната бастады. Сода бір цифрландыру дейді ғой. Ауыл мектептерін, ауыл тұрғындарын ғаламтормен, Wi-Fi деген сияқты техника ғой. Енді бұл білім беру жүйесіндегі бұл мәселеде бір шешілуін табып жатыр деген сөз. Яғни проблемалар бар екен деп отырмай, осы мәселелерді біздің үкімет тарапынан қолдау көрсетіп шешіліп жатыр. Білім және ғылым министрлігі жағынан, үкімет жағынан. Содан кейін біздің өзіміздің халықта әрекет жасап деген сияқты. Жаңағы бағдарлама негізі ең күшті бағдарламаның бірі. Мысалы, ертең қалада оқып, дипломын алып ауылға барған жас мұғалім өзінің жаңа идеясын, жаңа көзқарасын, жаңа бағытын ұсына алады. Оған тек қана қолдау білдірсе, біздің үкімет болғаны. Содан кейін қатты қинамай мұғалімдерді деген сияқты. Қатты қысым жасалынбаса. Оқушылардың да таңдауы көбейтіліп жатыр. Және де қазір оқушы әр универге өзінің application тапсыра алады. Және де осында білім және ғылым министрінің ұстанымы өте жақсы. Қолдаймыз. Қолдаймыз. Және де жақсы министрлердің бірі ретінде танимыз. Рахмет сол үшін. Енді біздің осы подкастты аяқтайық. Сіздердің көңіл бөліп тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше амандықта, саулықта болайық. Біз өте көп мәселелерді қарастырдық, және де біздің тәжірибеміз басқа адамдар қарап, оны өздерінің де тәжірибелерін жасап, біз сондай бір қоғам жинап, өзіміз Қазақстанды дамытуға деген үлесімізді арттырғымыз келеді. Және де Раби айтқан кезде подкастымызды көп создырмай, әдемі нотасында аяқтайық.